Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жаңы күн таңғы ақпараттық таңғы бағдарламасы өз жұмысын бастауға дайын. Бүгін 25-ші қаңтар, күн дүйсенбі, апта, жемісті әрі жеңіс сәттерге толы болсын. 1924 жылы 25-ші қаңтарда Францияның Шамони қаласында алғашқы қысқа олимпиада ойындар басталды. Оған 18 елдің спортшылары қатысты. Бүгінгі күннің елеулі оқиғалар туралы әлде алда айтылатын болады. Алтай қазір ұйқыдан оянып, бой жазып жаттығуға кірісейік. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Сіздермен жаңа күн бағдарламасында қайта жүздескенімізге қуаныштымыз. Сіздермен бірге мен Найзерке Батырбек, көмекшілерім Ақерке және Жазира. Сонымен таңғы жаттығуларды бастаймыз. Өздеріңіз көріп отырғандай, біз бүгінгі жаттығуымызда әдеттегідей фитнеске арналған доптарымыздың көмегімен жаттығу түрлерін жасамақпыз. Сонымен дайын болсаңыздар, бізбен бірге кеттік. Бірінші, бір орында қадам жасап аласыздар да, маған мұқият қарайсыздар. 4, 3, 2, кеттік оң жаққа қарай степ тачтан бастаймыз. Және қолдарымызды алдыға қарай созамыз. Жарайсыздар, тағы 8. 4, 3, 2, жарайсыздар, енді доптарымызды жоғарыға қарай. Көңілдірек. 4, 3, 2, жарайсыздар, доптарымызды тіп-тіке көтеріп аламыз да, степ-тач тоқтамайды. Артқа қарай. Жарайсыздар. 4, 3, 2, 1. Бастапқы қалыпқа келеміз. Степ-тач тоқтамайды. 4, 3, 2, 1. Қайталаймыз. Қолдарымыз алдыға қарай созамыз. Екі жоғарыға қарай. Төрт, үш, екі, бір. Жарайсыздар. Және доптарымыз артқа қарай. Шынтақтарымыз артқа қарай бүгіп. Допты. Допты артқа қарай жібереміз. Қалайсыздар, үлгеріп жатсыздар ма? Бізбен бірге тағы да 8-дік. 4, 3, 2, жарайсыздар, бір орында қадам. Ал енді осы доптың көмегімен біз созып аламыз. Аяқтың ұшымен тұрамыз, қане терентіні саламыз. Төмен қарай, домалатып добымызды, арқамызды. Сөптеке ұстап, созылып аламыз. Жарайсыздар, тағы да қайталаймыз. Доптарымызды барынша. Кім қаншалықты созылады, алдыға қарай созыламыз доптың көмегімен. Жарайсыздар, осымен қымбатты көрермендер. Таңғы жаттығуларымыз аяқталды. Күндеріңіз сәтті өтсін. Дәмді әрі пайдалас адам еңбек қабілеттілігінің 30% арттырады екен. Ендіше Сандуғаш дәл қазір таңғасы дайындауға кірісейік. Бұл істе бізге көмектесетін жаңа күннің бас аспазы Манас Сықақ. Қайырлы таң, Манас. Қайырлы таң. Бүгін қандай ас дайындаймыз? Бүгін нағыз таңғы салат дайындаймыз. Ұсталған балықпен. Егер көмектесемін десеңіздер, мархабат. Біз қасы емеспіз, біз дайынбыз. Жүр, Сандуғаш. Қуана-қуана көмектесеміз, сонымен. Қош келдіңіздер. Ассалам алейкум. Мінекей, бүгін ұсталған балық қосылған таңғы салат дайындаймыз. Ол үшін бізге? Иә, жұмыртқа қосамыз оған. Ол үшін балығын алма, қияр, көк пияз, консервіленген бұршақ алсаңыздар болады. Біз бүгін майонез
таңдап алдық. Негізі қаймақ қосса да болады орнына. Түрлі ұсталған балықтардың қолыңызда қандай түрі бар, соны ала берсеңіз болады. Сонымен қатар сүт те қосатын сияқтымыз, иә? Сүт ол жұмыртқамен араластырып, жаңа кішігірім құймақ дайындаймыз салатымызға. Жақсы. Онда біз неден бастайық? Иә. Сіздер маған көкөніс пен балық турап берсеңіздер, біздің жұмыс турау жуу болды. Оғанға дейін мен құймағымды дайындай берем. Бәрекелді. Бүгін мырза, мен Сандуғаш ашқан. Сіз балық турап берсеңіз. Балық. Сізге арнайы иіс болмашы мінекей. Ой, рахмет. Соны уайымдап тұр едім. Алып қойдық. Уайымдамаңыз. Иә. Маған да жақсы болды ғой. Ұсақтап, төрт бұрыштап турай берсеңіздер, оғанға дейін мен құймағымды әзірлей беремін. Жақсы, құймақты қалай әзірлейміз, соны өзіңіз жайымен. Құймақты мінекей өте қарапайым әдіс. Бізге қажетті екі жұмыртқа жеткілікті. Сарысы мен ағын қосып араластыра береміз. Мінекей жаңа сүт деп айтып отырмыз ғой. Сүтті кішкене құймағымыздың массасын келтіру үшін қосамыз. Кішкене тұз дәміне қарай бұрыш қоссаңыз болады. Және бәрін жақсылап араластырып аламыз. Сонда сіз дәл қазір құймақ, яғни салаттың үстіне осы құймақты құямыз, иә? Менің түсінуімше, әлде ол бөлек тұрады ма? Мен бұл құймақтың ішіне салатты жаңағы орасан ба деген бір фантазия келіп отыр өзі. Бризоль тәріздес көрсетеді. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл негізі салат ыстық салат болып саналады ма? Жоқ, ыстық салат қатарына жатпай, оны орап болғанша бұл құймағымыз қазір пісіп суып қалады. Жақсы, мана жаңа ғана біз бүгін қандай тағам дайындаймыз деп сұрағанда нағыз таңғы салат дайындаймыз дедіңіз. Неліктен бұл салатты нағыз таңғы салаттың қатарына жатқызып қойдыңыз? Енді көбінесе өзім ойлаймын, қазір көрермендеріміздің көбісі таңғы асқа балық жегенді ұнатады, өйткені ол жеңіл, тез сіңімді, әрі өте пайдалы. Әрі өте пайдалы, дұрыс айтасыз. Сол себепті ол жаңағы тойымдырақ болу үшін жаңа құймағымызға қосып, ертеңгісін көбінесе құймақтар, түрлі омлеттер, жұмыртқалар жейміз ғой. Соны біркелкі қалмай кішкене өзгеріс енгізуге тырысып жатырмын. Мен мынаны дұрыс турап жатырмын ба? Иә, өте ұсақтап турай беріңіз, балық тәріздес қылып. Осы балық жеткілікті ма манас? Осы балық жеткілікті. Біз қазір бір-екі адамға шағындап дайындап жатырмыз. Балықтың иісі бар дейсің, Сандуғаш, тек иісі сезілмейді ғой. Ол үшін лай іс келді. Мінекей құймағымызды әзірлеп отыр. Құймағымыз дайын. Олайын деп тұр. Маған бір асқанып шағын бере салсаңыз кішкентай. Яғни қанша адамға ас әзірлесек, соншама құймақ жасаймыз, иә? Иә, өзіңіз көз мөлшеріңізге қарай әзірлей бересіз. Дайындап қояйын құймақтарымызды. Екі жағынан аударып қуырып аламыз. Мінекей құймағым дайын болып қалды. Енді балыққа бұршақты сала беріңіз. Тәуекел мырза, сіз өте ірігіп тура жіберіпсіз, ә? Тағмайдылай ма бұларды? Сақтау керек болады бәрі. Жарайды, сақтай. Мына бұршақтың барлығын қосамыз ба? Жоқ, жетек көп емес. Бұршақты мөлшерден тыс салып жіберсек, ол асқазанға зиян келтіруі мүмкін. Иә, міндетті түрде естеріңізде сақтаңыздар, бұршақты шектен тыс салуға болмайды екен, себебі асқазанға зиянын келтіруі мүмкін. Сіз тәуекел мырза, алманы кескенше жаңағы қиярымыз бен көк пиязымыз турай берсеңіз болады. Өте майдалап турайтынымыздың себебі тезірек қорытылу керек. Тезірек қорытылу керек, әрі біз оны жаңағы құймаққа ораймыз ғой. Сол кезде шашылып кетпеу керек, ыңғайлы болу керек. Сол кезде жеуге де ыңғайлы болу керек, шашылып кетпеу керек. Әрине көрермендеріміз көк пияз қалауынша қосуға болады. Көк пияз қаламасаңыз, қоспай қойсаңыз да болады. Қиярды қостық, енді алманды да осыған қосамыз, иә? Иә, алманды да мүшелеп қосайық. Түсіне қосам. Жартысын салсаңыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Сонымен ұсталған балық қосылған салатты, яғни нағыз таңғы салатты дайындау үшін бізге балықтың өзі, консервіленген бұршақ, алма, көк пияз, қияр және жұмыртқа, сүт керек. Яғни жұмыртқа мен сүттен алдыменен құймақ жасап алдық, одан кейін оның ішіне салатын қоспаны дайындады. Тәуекел, сен шаншықларыңды дайындай бер, қазір дәмін. Мен дайындайын. Ол біздің қарамағымыздағы жұмыс. Екеу. Екей. Бәрекелді. Тағамыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Бірге жесеңіз, өте ерекше болады. Не деген дәм? Шында да балықтың
Дәмі ерекше. Ерекше. Я Манас мұрза әдеттегі де өте дәмдіген. Рахмет болсын. Манас, пайдалы кеңестерге толы осындай ас мәзірін ұсынғаныңызға үлкен рахмет. Ал қымбат көрермен, сіздердің назарларыңызға тағы бір қызықты бейнематериал ұсынамыз. Қайсымыздың алақаны салқын жүретін, я болмаса үнемі тоңа беретін танысымыз бар. Денем еш қашан жылымайды, қолым қысы жазы суық деген сөздерді жиі естейміз. Алайда оның себебіне үңіліп қарамаймыз. Ендеше жаурағыштық пен тоңғақтық туралы сөз етсек. Жаурағыштықтың ең бірінші себебі, ең жиі себебі ол аз қозғалысты өмір салты. Өзіміз білетіндей, қазіргі заманда адамдардың көбісі компьютердің алдында немесе офиста отырып өз жұмыстарын жасайды. Яғни ол спортпен шұғылданбайды, аз шұғылданады немесе сол аз қозғалыстан денеде жалпы ағзада қан айналымы төмендеп, соның нәтижесінде дене температурасы төмендеуі мүмкін. Дәл осы себептермен тоңу сезімі пайда болады. Алайда оны қандай да бір аурудың симптомы деп шорт кесуге асықпаңыз. Оның себебін анықтап алған соңғана емдік шараны бастаған жөн. Дәрігер кеңесші Ақботаның айтуынша, көбіне көп жаз мезгілінде де тоңып жүретін адамдар кезігеді екен. Жазғы маусымдарда болатын себеп бірінші гормоналдық өзгерістерді айтсақ болады. Мысалы, әр ай сайын қыздарда болып жататын гормоналды өзгерістер, овуляция деп айтып жатамыз. Сол кездерде, мысалы, денеде гормоналды өзгерістердің болуына байланысты дене температурасы төмендеп, тоңғыш келеді. Көбіне аз қимылдайтын сәбилер мен қарттарда кездесетін тоңғақтық сезімін дененің сұрланып, я болмаса, бозарып кетуінен байқауға болады. Жаурағыштықтың себебін уақытылы анықтап, ем жасамаса, арты дененің жансызданып, қан айналымның дұрыс жүрмеуіне алып келуі әбден мүмкін. Артериалды қан қысымының төмендеуі де болуы мүмкін. Кейде кейбір адамдарда қан қысымы әрдайым төмен жүреді. Оларды гипотоник деп айтады. Оларды, мысалы, әсіресе периферия, яғни қол аяқтары әрдайым суық болып жүруі мүмкін. Солар ол тоңу деп түсінуі мүмкін. Ол негізінде артериал қан қысымы төмен болуы. Сонда яқ жаурағыштық пен дененің үнемі тоңуы қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарда жиі кездеседі. Ендеше оның алдын алу жайында сөз етсек. Ең алдымен адам бірінші түсіну керек, себебі не, бірінші анықтап алу керек. Ол аз қозғалыстан ба, әлде бір патологиялық өзгеріс па. Соны анықтап алған, егер жаңағы аз қозғалысты өмір салты болса, адам оны өзі түсінеді. Спортпен айналысып көбірек физикалық жүктемелер жасауға болады. Жаурағыштық гормональды өзгерістердің себебінен туған болса, оны ағзаның қалыпты әрі уақытша жағдай деп түсінген жөн. Ал егер патологиялық, мәселен, гипотериоз сырқаты сыр беріп, қан аздық байқалса, оны міндетті түрде емдеу керек. Қазына Әбдіғаппар, Виктор Степанов, арнайы Жаңа Күн үшін. Сізде бірден тоқылған кейімдерге өз боламыз. Жалпы тоқылған кейімді қандай кеймен үйлестіруге болады? Биылғы жылы сәнге айналған тоқыма кейімдер туралы не білу керек? Осы сұрақтарға тұрақты сарапшымыз стилист Жібек Мұсалдаева жауап береді. Қайырлы таң, Жібек. Студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз жақсы ма? Жақсы, рахмет. Жібек, жалпы жыл сайын тоқылған кейімдер шығып жатады, неше түрлісі шығады. Ол әрі қыстың кезінде ыңғайлы да жылы, бірақ дегенмен сол осы шығып жатқан көптеген тоқылған кейімдердің арасында қайсыларын, қандай түрлерін басып айтар едіңіз? Негізі тоқылған кейімдер бұл суық күндері тек қана бізді жылыта қоймайтын, бірақ та біздің образымызға ерекшелік беріп тұратын әр сәнқойдың гардеробында бар заттардың бірі. Олар сәннен ешқашан шықпайтын заттардың бірі деп айтсам да болады. Бірақ әрине әр жыл сайын сән өзгеріп тұрғандықтан кішкентай өзгерістер де болып тұрады. Мысалы, осы жылға алатын болсақ, оверсайз дейміз, яғни өз өлшемінен үлкенірек болып келетін киімдер сәнді болып табылады. Және де мысалы, стрит-стайл стилін алатын болсақ, бұл ұзын манекен келетін болсақ,
манекенге қарайтын болсаңыз, стрит стайл стилінде осындай орта ұзындықта және де осындай ұзын келген кардигандар өте көп қолданылатын киімнің бірі болып табылады. Жібек, биыл мұндай киімдердің қай түсіне басымдық берген жөн? Негізі қара киімдер тоқылған киіммен де бірге олар классика болып табылады. Сондықтан олар әр қашанда сәнде. Бірақ осы жылы дизайнерлер көктем мен жаздың түстерін көбінесе тоқылған киімдерде қолдануға себеп берілген. Жалпы біздің нәзік аруларымыздың киген киіміне қарап, тоқылған киімдеріне қарап менің байқағаным, соңғы кездері қоңырқай, сұрғылт түстерде кеңінен танымал сияқты болып жатыр. Енді жалпы біз осы киімдерді бір-бірімен үйлестіріп киген кезімізде матасына міндетті түрде мән беруіміз керек. Сонда тоқылған киімді қандай маталы киімдермен үйлестіріп киген жөн? Тоқылған киімдер, мысалы, қазіргі сәндегі тоқылған киімдер, олар ұзын болып келетін, мысалы, кеуделер, иә? Оларды, мысалы, кішкентай нәзік келген белдемшелермен киюге болады. Немесе, мысалы, футляр сияқты келген былғарынан жасалған белдемшені кисе де болады. Мына кеудеге келетін болсақ, бұл кеуде ангор ешкісінің терісінен жасалған, яғни өте жылы сәнді болып табылады. Ал енді Жібек ханым, осы тоқылған киімдерді енді көбінесе қыста көріп жатамыз, көпшілік киіп отырады. Бұл киімді күзде, әлде жазда, көктемде киюге бола ма? Жаңа айтып кеткенімде, стрит стайл стилі ол негізі көктем мен, әсіресе көктем мен күзде киілетін киімнің үлгілері. Сондықтан осылай мысалы кішкене салқын болған кезде үстінен жылы кеудені киетін болсаңыз, неге мысалы мынандай кардиган киетін болсаңыз, өте сәнді болып табылады. Әрине қалың тоқылған көбінесе қысқа кеуделер ғана емес, қыстық емес, осындай жеңіл түрлері болады. Жеңіл түрлерін кисеңіз, өте жақсы, өте сәнді көрінеді. Жібек, студиямызға келіп, осындай кеңестеріңізбен, жаңалықтарыңызбен бөліскеніңізге үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, бағдарламамыз содан ары қарай жалғасады. Қазір еденге көпшілігі ламинат төсейді, өткені бағасы қол жетімді, бір шаршы метрі 1200 теңгеден басталады. Сонымен қатар еденге паркет төсеуге болады, бірақ сапасының жоғары болуынан бағасын көпшіліктің қалтасы көтере бермейді. Қазіргі таңда ламинат пен паркет екеуі бірге пайдаланылады. Өйткені мен мысалы жобаларымда паркет пайдаланғым келеді көбінесе, бірақ та көп адамдардың қалтасы көтере алмайды. Сондықтан ламинат алуға тура келеді. Енді осы екі материалдың сапасына тоқталайық. Ламинаттың құрамында қағаз өнімі көп, престелген, картоннан жасалады. Ал паркет – табиғи материал, таза ағаштан өндіріледі. Өміршең, жарамдылығында шектеу жоқ. Паркет тақтасы өте төзімді, суға төзімді, сосын табиғи материал, таза материал, аяқтың астында төсеген кезде жылы болады. Ешқандай жаңағы жасанды ештеңкесі жоқ, тек қана таза табиғи материалдардан жасалады. Қазіргі таңда ламинатты тек қана еденге салынбайды, төбеге, қабырғаларға да пайдаланам. Өйткені қазіргі ламинаттың түрлері не мынандай. Мысалы, лофт манерінде, міне мысалы, мынау ескі американдық шараптардың жәшіктерінің суреті. Немесе мына сияқты мен жазулармен осы ламинаттарды мен мейрамханаларда, кеңселерде, немесе балалардың бөлмелеріне қабырғаға пайдаланам декоративтік ретінде. Бірақ ламинатқа су тисе, түр сипаты өзгеріп кететін көрінеді. Паркетті төсер алдында цементтен құйылған еден жарты жыл кебуі керек. Технологиялық талаптар орындалмаған жағдайда бөлменің ішінде уақыт өте келе көгерген иіс пайда болуы мүмкін. Кей кезде бізде келеді халық ламинат пен жаңағы паркет тақтасының айырмашылығын көріп, жаңағы қымбат ламинат алғанша, жаңағы қымбат емес паркет тақтасын алған жөн деп көреді. Бірақ дегенмен де ламинат арзан болғандықтан халық жиі пайдаланады. Бірақ жарамдылығы шектеулі екенін ұмытпауымыз керек. Сондықтан маманның кеңесіне құлақ түріңіздер. Құрметті көрермендер, 2-3 рет шығынданып ламинат алғанша, 1 рет шығынданып өміршең таза материалды паркет тақтасын алғандарыңыз жөн.
Жантас Тұран, Роман Ван, арнайы жаңа күн үшін. В 1949 жылы 25 қаңтарда телевизия саласының мамандарына берлер америкалық Эмми жүлдесі тағайындалған. Бұл жүлде маңыздылығы жағынан Оскардан кем түспейді. Жүлде 463 аталым бойынша беріледі екен. Бүгінгі күн тарихта өзге де маңызды оқиғалармен айшықталды. Ол туралы сәл кейінірек баяндаймыз. Ал дәл қазір ауа райы мәліметімен таныс болайық. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін 25 қаңтар, күн дүйсенбі. 1759 жылы дәл осы күні Шотланд ақыны Роберт Бернс дүниеге келді. Ал 1900 жылы 25 қаңтарда ғалым, медицина ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Осип Клозман дүниеге келген. Бүгін туған күнін атап өтетін көрермендерді шын жүректен құттықтаймыз. 25 қаңтарда тарихта болған ірі оқиғалар туралы бұл күн Айдары баяндап береді. В 1985 жылдың 25 қаңтарында Абай атындағы Қазақ академиялық опера және балет театрының жетекші солисі Табылды Душан Бахытжанұлы дүниеге келді. Жүз 16 жыл бұрын дәл осы күні ғалым медицина ғылымының докторы, Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Глозман Осип Сергеевич дүниеге келді. 24 жыл бұрын 25 қаңтар күні Алматыда Қазақстан Республикасы мен Франция арасында дипломатиялық қарым-қатынасы орнату туралы хаттамаға қол қойылды. Ал 1554 жылы 25 қаңтарда Бразилияның оңтүстік шығысында Сан-Паулу қаласы қаланды. 1946 жылдың 25 қаңтарында кеңес және орыс эстрада әншісі және композиторы Добрынин Вячеслав Григорьевич дүниеге келді. 50 жыл бұрын дәл осы күні Құрманғалиев атындағы Батыс Қазақстан облыстық филармониясы ашылған болатын. 67 жыл бұрын дәл осы күні алғаш рет американдық Эмми телевизиялық сыйлығы ұсынылды. Қызыққа толы жаңа күн бағдарламасын әрі қарай әріптестер жалғастырады. Ал біз жарты сағаттан соң қайта ораламыз. Арнамыздан ажырамаңыздар.